Армысыздар, қадірлі көрермен, ұлттық арнада «Дара жол». Ертең 7 мамыр, отан қорғаушылар күні. Бұл айбынымызды асқақтатып, рухымызды көтеретін әскери шерулер өткізумен қатар, бейбітшілікті бағамдайтын, ерлерімізді ардақтайтын күн. Ендеше, бүгінгі кейіпкерімізді қарсы алыңыздар. Ауған соғысының ардагері, Қызыл жұлдыз орденінің иегері, отставкадағы полковник Байқали Қисаұлы Қоқымбаев. Сарбаздар, сәлем бердім. Қош келіпсіз аға. Төрге жайғасыңыз. Енді еркін отыруға болады. Бәрімізге бұйрық бердіңіз. Қош келіпсіздер, қадірлі қонақтар. Байғали ағамыз жайлы хабар дайындап жатқан кезде, бізге көп адам осы сіз жайлы материал іздеген кезде, ол кісі соғыстың адамы. Сөзге жоқ. Ол жайлы қалай хабар жасайсыз, көбіне көп, көп сөйлемейді, дейтін еді. Дегенмен, бүгін мен сізден естелік сұраймын, бүгін әдем әңгіме сұраймын. Соғыс жайлы, бейбіт өмір жайлы әңгімелесейік аға. Бүгін батырдың салтанат құратын, батырлық салтанат құратын күн болсын. Солай болсын аға, солай деп келісейік. Бауыржан Момышұлы кезінде ол кісіге айтқан екен біреу. Тегіңізге тартып батыр болыпсыз, әкеңізге тартып батыр болған шығарсыз десе, тәйәрі, батырды әке жасамайды, батырды ситуация жасайды деген екен. Сіздің осыған көз қарасыңыз қалай, аға? Адам өзі туғаннан батыр болып туама, әлде басына түскенде ғана батыр болуға мәжбір болама? Ол деген өзімің өмір бойында айтып шыққан, тасырал деген жерді мен туғанмын. Тасырал жерде. Сонген әкеміз Балқаш қаласына жұмыс бойы ауысып, Абай мектебін бітіріп шықтым. Қазақша. Тасыралда жүгінде біздің әкеміз біртілдеті қалқоз болған, ол кісі на президентскийден деген жерден военнелер көп келетін. Сонда военнелерге қарап жүріп, менің арманым со армияның киімін ұнатқан. Әскери адам болғымыз келді, әу баста. Жастайынан сондай болған. Үлкен ағам летный училищеге түсем дегенде, ол кісі зірейін есім өтпей қалған. А менің туғанымнан сол военнелердің формасын ұнатып, сол военне болып аңсаған. Әкеміз Балқаш қаласынан жұмыс арқылы ауысып, Қапшағайда балғыз заводының директоры болды. Қапшағай қаласына келгеннен кейін мен әкемнің қалауы политик институтының Нептуна факультетіне түстім. Екі жыл оқып жүрдім. Екі жыл оқып жүргенде институтты оқым келмеді. Әкем айттым. Менің көңіліме түспейді. Әкем айтты, сонген жарайды балам деді. Өзің қалауың болсын деді. Сол уақыттарда Қонаев атамыз 70-ші жылы военный училищені ашты Алматыға. Сонғы екінші курстан қайтып бірінші курсқа военный училищеге түстім. Қонаев ашқаннан кейін военкоматтарға оны кісіні көпті көрген кісі ғой, өзіміздің кадрларды көтереміз деп военный ғып ашқан ғой, ол кісі мақсаты сол болған. Военный училищеге түстік, мандатный комиссия өтті. Мандатный комиссия өткеннен кейін бәріміздің орындықтарымызды алып, дубаретке дейді ғой орысша, орындықтарымызды алып класқа барып отырдық. Сонымен келді де начальник училища и командующий Сиреневский округ пен Ляшенко болған. Келді де орындарынан тұрыңдар, қанша қазақ түсті деді. Орнымыздан 9-ші ротадан мен бір қазақ болдым, 7-ші ротадан 5-6 қазақ болды. Соның ең көп болғанда сол 10 шақты қазақ. Соң қырғыз қанша балалар бар деді. Қырғыздан 2-үшеуі тұрды. Өзбек қанша тұрды? Тұрыңдар деп. Айтқанда 1-2 өзбек тұрды. Сонген начальник училище тұрып, Ляшенко айтады, «Бұласы, кого ты набрал?»
кого ты набрал, деді. На қазақтың қадырлары қайда, деді. Деп, сол кісі ғана сөз. Мен Қонаевқа қалай жауап берем, деді. Қонаевтың бұйрығын орындамапсың ғой. Иә, Қонаевтың бұйрығын орындамай, қалай мен Қонаевқа дала жетедім, біздің қадырлар, деп. Сонын, сол оқу жүгінде, бірінші курсқа түстім, қазақ школынан келгем, аса орысша білмеймін, оқып жүрмін, бірінші курсты айтып, әрең-әрең үшке бітірдім ғой. Орысша ұстап жаттап аламын. Анау организация бойы дегенде, ана жерін неге шығып, организация бойында тілін жетпейді. Сонғанда мұғалім ратет, кім пункт расскажи, боевой приказ дегенде қолымды көтерем да, сразу айтып беремін, как психотворец сияқты. Сөйтіп оқып жүрдім, екінші курсқа келгенде уже түсіне бастадым. Екінші курсты төртке бітірдім. Сонғанда екінші курсты төртке бітіргеннен үшінші курсқа келдік, үшінші курсқа келгенде мен 15-ке шықтым. Міне. Сіз нешедесіз сол кезде? Сол кезде мен 75-ші жылы 25 жаста болған. Жігіттер нешеде? Бұлар 18 жастағы. 18-19-дағы жігіттер. Иә. Қазір 25-тің барлықтарыңыз асып тұрсыз. Айқай 25 деп арманда қалған 25. Сонымен бұлар келді, мен маған айтты командир шақырып алды. Как раз московский проверка болды. Московский проверка күнде полкта айтты, нелерде. Әрбір президентпен бір-бір ротаны алып, Москва тексереді деді. Біздің полкқа оценка береді деді. Сонда жастың келген балалар, 18 жасар, сол жарты жылдан кейін московский проверка тапсырдық. Московский проверка тапсырғанда бұлар ана мылтық атудан, техника жүруден бірінші орын алды. Сонда командир полкқа айтты, ей, мынау старый сұлу ескі бұрынғы опыт. Екі жылдық тәжірибесі бар жігіттерден асып тұр ғой деді ғой. Соңғы маған рота берді. Сонда мен бір жылдың ішінде рота командир атып Бапшаға келдім. Жігіттердің еңбегі. Рота жетекшісінің еңбегі. Мына балалардың дәрежесі осы балалар маған көмектескен, бұны мен жұмысында өсті. Соң 79 жылы 27 декабрьде сағат 5-те дауыл қағылды. Кесем уже мылтықтарын беріп, бәрін беріп, бұның жылы военнеде әрім терминдер бар ғой, военне опасный, соғысқа баратын дейді, сонда сигнал түскен екен. Соңғы сағат, 4 сағаттың ішінде неге тие бастадық эшелонға. Сонымен командир айтты, жарты сағат уақыт беремін сіздерге, деді. Үйлеріңе барып, керек заттарыңды алыңдар, деді. Келдім де, үйімде жолдасым жарайды дедім де, мен ученик етіп баратырмын деп кетіп қалдым. Ауғанстанға кетіп бара тұрғанда ешнәрсе айтқанда жоқпын. Сол кеткеніңіз Ауғанға кетіп бара жатырсыз ба? Иә, сол кезде Ауғанға кетіп бара тұрған кезде. Ауғанстанға аттанбай тұрып, осы жерден ағамыздың ана алғашқы сұрағыма жауапты сізден естісем деймін. Дегенмен бұл кісілердің тегі, ата тегінде әскерилер, батырлар, сарбаздар болған шығар. Анкөстігі мүмкін табиғатпен біте қайнасып өскен қазақтың баласы ғой. Сондай бабаларыңыз бар шығар, соны айта кетіңізші. Енді туған жерден басталады ғой бәрі. Туған жер деген бұл, ол Тасарал деген ауылды қазір Ағыбайдың Тасаралы дейді. Бұл Ағыбай баяғы Кенесары Қасымовтың ұлт азаттық күресіндегі бас сардары болған Ақжолтай Ағыбай батыр. Таңбай деген бабамыз батыр болған екен. Заманында баяғы атақты Тарақты Байғозы батырменен үзеңгілес болған. Сондай батыр болған өзінің кезінде заманында ол 300-400 жыл өтіп кетті ғой, 3-4 ғасыр. Сондай батырдың ұрпағы. Енді нағашы жағына келсе, бұл нағашылары біздің Аралбай деген батыр бабаларымыз болған. Ол жағынан келсек, ол жағынан да құр емес. Бұл екі батыр бабаларымыздың екеуі де мынау өзіміздің Ахмет Яссауидің Әзірет Сұлтанның кесенесінде жерленген. Онда енді жерленетін адамдар белгілі ғой. Бұл екі батыр бабамызға да мынау Алматы Астана күре жолында үлкен ескерткіштер қойылып, қазір біздің ел халық дәу етіп жүретін орындар. Киелі бабаларымыз. Батырлық әрине, енді мына Байғали енді, әк батырлар керемет сом болады, үлкен денелі болады, керемет деп жатамыз ғой. Көріп отырсыздар, керемет үлкен емес. Бірақ та мен ойлаймын, әлі қазақта сөз бар ғой. Батырлық білекті емес, жүректе.
Байғали ағамыздың сарбаздары. Келесі сұрақ өздеріңізге. Жаңа Байғали ағамыз 25-тегі жас офицермін, алдымдағы сарбаздарымды көрдім деп айтты. Сіз ол кезде 19-18-дегі бозбалаларсыздар сіздер. Байғали ағаны алғаш көргендегі әсеріңіз қандай болды? Алғаш көргенде қарапайым қазақтың адамы ғой, мен көрушім Ауғанстан кіргенде біз бірінші солтүстігінде Талукан, Кишим деген қалаларда болдық. Сол ана бір афганский полк бунт жасап сояққа бардық. Ол жақта біз былай бетпе тауға барған жоқпыз. Сол 80-ші жыл февраль айында бізді Кабулға тасатты. Мартта Жалалабадқа келдік. Осы ротаға ұстым. Қазақтың қарапайым адам білмейсің ғой. Сонымен 3-ші апрель күні үлкен операция бар. Асыл қайтыс болды, Жамбылдың жігіті Қалқабай Асыл деген. Сонан кейін сол операцияда көрдім, қандай батыр адам екен, қандай ережек деген, сол тағаны Гетер деген қайтыс болды. Сосын бір украинші оқ тиді, сайға қорайды, сонда комбат айқайлап жатыр. Өлгендерді алмаңдар, өздерінің шегінде жаралы алды деп. Біздің командир тұрып айқайлап ана Асылдың денесін тастарына алып шықты. Сонда байқадым, онан кейін асып басталады, Шамбалдан кезіртан авианаводчик болады бізде. Авианаводчик координат береді. Соны шақырады, авианаводчик ко мне дейді, рациясы келеді. Сосын тұрады, Байғали Кесаев, сами командовать дейді. Өзі тастанып тығылып жатады. Сол Байғали Кесаев сол қоршауда жан жақтан атып жатады. Сол кезде біз алып шықты, таяу қоршаудан алып шықты. Біз бұған кездесе жүрміз, айтып жүрміз де. Осы бағдарламаны пайдаланып, мен Байғалиға рахмет айтамын. Бүкіл операция барғанда сол жігіттердің бәрін аман алып қалған осы біздің Байғали ағамыз. Егер Байғали деп айта алмаймыз. Команда деп сөйлейміз. Қазақша сөйлесек бұл орысша жауап біле, сол айттым ғой, әліге қазақша сөйлемесем қайтесің, үндеме дейді. Бізге қатты строй болды, қатты қатал болды командир. Танымайды, ана сарбазсың ғой, қатал ұстады бізді. Қазір біз кесе Байғали деп айтамыз, ол кезде біз Байғали деп айтамайтынбыз. Кличкасы бар, Кока дейтін, сыртынан Кока дейміз. Біздің Кока деп мақтанышпен атайды екен. Бұл енді білмейтін шығар, естейтін шығар, бірақ біз Кока деп білесіп қалады, оны тіл Кока дейтін. Бәрі Кока дейді ол. Секей, өзіңізге микрофон. Мен бұл кісінің қарамағында болған жоқпын, бірақ мен соған қарамастан 183-ші Жайық-Әскер полкында службаны сол жерде атқардым, Кабулдың ішінде. Штаб армияның қасында болдық. Біз операцияда көп болдық. Сол операциялардың бірінде 81 жылы апрель айында біз осы Жалалабадқа қарай операцияға шықтық. Рейд әскери операцияда. Сол операцияның кезінде бізге түнгі сағат 2-де шықтық біздер. Бұл Жалалабад пен Кабулдың ортасында үлкен тау бар. Ортасында перевал, Сурубей деген перевал болады. Сол Сурубейдің арғы беті жып-жылы да, Кабул жақ беті суық. Көктемгі кез апрель айы. Сонда жаңағы түнгі сағат 2-де шығып, біз операциямен кетіп бара жатырмыз. Алдымыздан жылы леп ұрады. Ана Жалалабад жақтан мына кісілердің болып отқан жағынан. Сонда жылы лептің арқасынан көп кісілер ұйқысы келіп, шаршап, соның өзінен сол операцияға таңертең сағат 6-ға дейін біз определённый населенный пункті жаңағы сол жерде қоршауға алуымыз керек, сол жерге жетуіміз керек біздер. Біздерге тапсырма берілгені мына Совет мемлекетінен, Кеңес одағынан кезіткен гуманитарный помощь колонна, сол колоннаға нападение болады деген. Шабуыл болады дұшмандар жағынан. Соған бізге көмекке баруымыз керек біз. Біз колоннамен кеттік, біздің батальон, арт-дивизион бар, танк батальон бар. Сонда перевалдан өткеннен кейін таңертеңгілік қарғын соғыстың үстіне шықтық бірден. Жолдың бәрі жабық, колонналар өртеніп жатыр. Содан жаңа колоннаның ортасынан біздің жаңа жай әскерлеріміз бар, танк жаңа бомбаларымыз бар, атысуменен жылжып келе жатырмыз. Сонда біздің байқағанымыз ар жағынан осы Байғали ағамыздың бүкіл ротасы келіп 10 бомбадай әскери несімен келіп өзінің сөйтіп дұшмандар арғы беттен келіп дұшмандармен қатты айқасқа түскен міне. Қатты айқасқа түсіп біз кетіп бара жатқан кезде дұшмандар деген жолдың жиегінде шашылып өліп жатты жаңағы. Біз операция шыққан кезімізде сол кезде осы кісіні мен байқағанмын. Сонда мен айтайын дегенім, бір айтатын нәрсем, біздің қазақтың ішінде батырларымыз ол байлық үшін емес, орден үшін емес, бұл намыс, ерлік, өзінің бір бойындағы намыс жігерін көрсете білу. Біз орден, міне қазір өзіңіз қарап отырсаңыздар, бұл кісілерге де кезінде орден, медаль деген қыстырған жоқ, алған жоқ. Міне соған байланысты тағы да бір эпизодты айтсам,
біз кезінде Бауыржан Момышұлы Волоколамск шосседе 35 километр жерде Ясный Полянада Москваның түбінде Панфилов дивизиясын қоршаған неғын кезде сол кезде неміс фашистерін кері қайтарды ғой. Міне сол кезде ол кісіде ешқандай орденге медальға ұсынылған жоқ, алған да жоқ, сұраған да жоқ. Міне қазақтың батырлары соны мына ненің Кубаның кезіндегі басшысы Фидель Кастро совет мемлекетінде ең батыр адамды кім деп айтасың дегенде мен Бауыржан Момышұлын айтамын батыр деп. Міне сол сияқты біздің орта, иә міне сол сияқты ортамыздағы батыр ағаларымыз міне кезіндегі мына ортасында мына сарбаздар отыр қазір, сол кісілерді аман есен еліне оралдырды, өзінің тактикалық жұмысын жақсы жүргізе білді. Міне ортамызға келіп отырған міне осы ағамыздың. Рахмет айтамын сіз ағамызға. Жаңағы 79-шы жылғы оқиға көз алдымызда тұр қазір. Дабыл қағылды, мен үйге барып жолдасыммен, жарыммен қоштастым, жаттығуға кетіп бара жатырмын деп. Аға, еске түсірейікші осы күнді. 79-шы жыл сарбаздарыңызға келіп эшелонмен кететін болдыңыз. Сөйтіп сүнген барғаны кейін Термезге келдік. Термезге келгеннен кейін уже санитарный пойыздар дайын тұр екен. Креспен соғыстың кезінде санитарный пойыз болды, сонда көп дайын тұр. Сүнгеналар түсіне бастады, Ауғанстанға кетіп бара жатырмыз деп. Біз онда түк айтқан жоқпыз, балаларға Ауғанстанға кіріп бара жатырмыз деп. Келгеннен кейін бұлардың бәрін бейбітшілік жүргенде оқты бәрі таратпайды ғой, и бұлардың қолына таратып беріп отырмыз. Сүнген бұлар таңертең через понтонымыз Ауғанстанға кірдік. Ауғанстанға кіре бастағанда уже бізге оқ ата бастады. Біз как бір жағынан оккупанттар жақ болып қалдық. Әрине. Анау Европа елдері айтты ғой бізге, Советский Союз оккупанты захватили Ауғанстан деп. Менің ротымды сразу балалар сарастырушылардан көрі мыналардың сон кіре бастағанда сақадай сай тұрған дайындығы жақсы. Дайындығы жақсы. Кіргеннен кейін бұлар деген 9 ай су көрген жоқ. Бұлар деген даже суды машинамен алып келеді, оның өзі суды алып келгенде машинамен сопровождать алып келеді, былай жүрмейді. 9 ай сол бөлімнің ішінде баняға да бармайды, түк те жоқ. 9 ай сол бөлімнің ішінде ұйықтады, далада ұйықтады бәрі. Бір ана бөлімнің дегенде бір екі отсегі бар, бірақ кісі еді. Ал бұл ананың экипажы 10 кісі. Палатканың астында жатып 9 айдан кейін қабылға өттік. Қабылға өткеннен кейін анау неде Белорусский округта бір жаңада шыққан БМП болған. Онда бізде ондай БМП деген жоқ, боевой машина пехота дейді оны. Шығарып әлі испытание өткен жоқ. Содан кейін әкелді, менің ротыма әкеп берді. Мына тәрбиесі мол, командирімді тәрбиесі мол, осылармен көрейік. Соны ана түнелдеп өтіп бара жатырғанда дегенде ана жігіт айтып кетті ғой солдатты, анау қырлы батыр дегенде. Сонда экспериментарн 12 БМП-ні менің ротама әкеп берді. Содан қай жерде бір не болсын, колонна қысық бола ма, нетіп бола ма, менің ротамды жібереді. Батальонда үш рота болады, үш рота. А мені командир бригадаға сразу подчинять етеді. Командир бригада шақырып алады да маған береді. Батальон мен қайда кетіп бара жатқанын кетіп барамыз неге деп. Ол кісі командир бригада деген вот полковник Смирнов деген кісі. Соғыс бітіп 30 жыл көрген жоқпын ол кісіні. 30 жылдай көрмей. Бір кезде маған бір звонок етті Москвадан. Мен кітап жазып отырмын, сен бала шағаңды маған жазып жібер. Сен қайдасың? Сенің уақытында сенді бірталай еңбек еттің, бір командирлердің бірі едің деп. Сонда мына кітапқа мен өзі жазыпты. Қадірлі ағайын, ағамыздың қарапайымдылығы сонша, мына кітап шақ адамның қолында бар. Өте сирек кездесетін кітап. Совет әскерінің Ауғанстан аумағына кіргеніне 30 жыл деген. Осы жерде ағамыздың есімі бар. Ерекше ерлік көрсеткен әскерилердің қатарында қазақ офицері Байғали Қоқымбаевтың да есімі осы кітапта.
өлермендер ротасының аман қалған жігіттері сөйлесін олай болса. Әли аға, микрофон өзіңізде. Естуімше ағамыздың емтиханнан өткеннің белгісі дейді. Мына таудың тасасында келе жатып, жоғарыдан ата бастаған кезде, тас түсіп, я болмаса жарылыс басталған кезде, енді жүре беріңдер, енді болмайды, енді біз қауіпсіз жерге көштік, алаңсыз жүре беріңдер деп айтады екен ағамыз. Өзі алдында келе жатыр. Сонда неге десең, бір жерден оқ атылды ма, ол траекториясы қандай болады? Ол сізге жете ма, ол оқ жетпей ма? Жарқыншақтары сіздерді жарақаттай ма, жоқ па? Соның өзін бір атқаннан ақ біледі екен ағамыз. Әскери дайындығы міне соншалықты биік деңгейде болған. Соның арқасында сіздерді аман алып қалып отыр ғой ағамыз. Әли аға, жалғастырсаңыз. Енді Байғали ағайды сол 79 жыл қолына келдік қой. Карантиннен өтіп, сол ауғанға бардық. Енді жекеше Байғали ағайды айтсам, осы күнге шейін оны түсіне білу қиын. Ол не ойлайды, қалай істейді, бірінші кезде мен көп түсінбейтін айтқан. Содан сәл кейінірек айтамыз, ауған бітіріп келдік, ауған бітіріп келіп мен Семейдегі Завет институтқа оқуға түстім, ветеринария факультетіне. Сұраққа келсе, войне кафедрде сабақ беріп жатыр, тағы 4 жыл қолында сабақ оқыдым. Содан бері әлі араласамыз қатты. Например, Құдайға шүкір үш балан ұзаттым. Үш тойда да әкем орны тойда ашып берген осы кісі қатты. Енді ауған жақтан келгенде біріншіден біз ол соғысқа дайын емес едік. Себебі уақытта партизан соғысы болды да. Бізді ондай сайыз уақытында жоқ еді. Әркім өзің жерінде қожайын дейді ғой. Біз бөтен кегеміз. Сіз басқыншы болып келіп отырсыз ғой ол жерде. Сол басында кішкене қиын болды. Байғалин ағайын, по-моему, өзі Құдай берген бір дар бар ма? Мен жанымда жүрдім ғой. Бір жарым жыл жанымда жатып тұрдым. Зарани сезеді, зарани біледі. Мен еш түсінбейтін бұл кісіні. Кешке нарядқа барамыз, сонда задание береді ғой, например. Задание береміз де бұл кісілерден басқаша сөйлеседі бізбен. Бірақ барамыз четко. Ешкім бізді күтпейді, біз барамыз, жұмысымызды бітіріп келеміз. Бес потери, без ничего. Бірақ кейбір уақыттарда минаға болады миналар, ну и то редко. Например, бізге үш ауылды айтайық, бүгін мен ауылға барасыңдар, ертең ана ауылға барасыңдар. Үшінші күн ана ауылға барасыздар дейді, біз үшінші ауылға барамыз. Үшінші ауылға бар бастаймыз, бұлар әлі біз күттіреді. Кегенде, мен көрген жоқмыз, сол бір рет бізді күтпейді. Всегда олар бізді күтіп отырады. Бірақ, как жауыр ретінде оларды сыйлауға болады. Они очень воинственные, уважаю их. Очень тоже, как враг врага. Мақты қарсылас дейсіз ғой. Қарсы. Бірінші рота жігіті отыр ғой, болыс дегеніміз. 11-ші майда, например, бізді вертолеттан тастатты. Бізді ең үшелерінің басында тастатты, біздің группаны, біздің ротаны. Сонда кеп тастағанда бір үйге кірдік, тастап кеткен ғой, пақса үй, дәй үй әшін. Ішінде көп арабский банкілер ашып жеген екен, паек. Сразу чувствуетінде, мен хорошым өзім. Это что-то, өмір бұндай көрген емес біз. Олар көп емес қой, например. Олар 5-6-ау, 7-ау, сәл ақмақтығын тапса, ақпеген құсап айландырып, қырып тастайды сенде. Олар көп болмайды. Осал жерін тапса болды. Көп болмайды. Оларды біліп тұру керек, қай жерден шығады. А мына жерде білесіз бе, бір рота банкі жеген ба, білмеймін, свежий. Ана марқұм Төребеков Марат деген бар еді, соны шақырды, бір сөйтіп балам қойды да, біз саймен түсеміз деді, сендер жоғары барыңдар деді. Жоғары бардық, Марат барды да, марқұм бір 10-15 мың теңгеден бір шалмен бір баланы алып келді. Месіне келді, сөйтіп отырып сұрасақ, сендер кетпендер мына қа деді.
сендерді күтіп отыр деді. Үші күлдік, наконец-то хоть еркекше соқсамыз. А то вечно арқамыздан атасындар деп. Жоқ, они олар сильно просить етті, да? Что бармандар, уақыт адамдар көп, сендер күштерің жетпейді деп. Сонда уже заранее ол ертеңгісінен даже өлген офицердің қолынан, қалтасынан басмашын біздің картаны алды. Сонда бұлардың роталарын қоршауға алады екен де, бізді бұларға жібермейді екен де, қысып тастайды екен де ортада. Бірақ хабар келді, бұларды уже қысып тастады. Артиллериден сұрадым, олар 18 километр жерде алысты тұр. Анау біздің полковый артиллерия. Бір оқ атып еді, біз сіздер екеп біздің жанымызға кепсіз. Сүңгімен айттым оларға, солдаттарға. Анука, отступаем на 300 метров назад деп, қашыңдар деп. Сол айтқаным сол, біздің жатқандардың бәрін сіздер түсе қалды. Бір отаны өзіңіздің сіздер артиллерия өз жауапсыз еді. Мен білдім оны, оның күші жетпейтін. Бірінші рота окружение түскенде біз жақсы позицияны алғанбыз, көмектесеміз деп. Ал сол артиллерия бізді айтқа-айтары жіберіп, бұларға біз көмек беремей қалдық. Солдың сондан бірінші ротадан 110 кісінің ішінен 7 кісі тірі қалды. 7 кісі. Соның біреуі анау отыр жігіт. Қазақтың баласы тірі қалған. Ранинен алып, бірінші рейсмен вертолет алып кетті де қалғанын аламай қалды. Соның бөрі ғана жігіт. Бағыңыз бар екен. Құдай өмір беріп тұрған екен сізге. Иә, болсын аға, сөйлеңіз. Мен мына Жамбыл облысы Шовдан Абай ауылынан келіп отырмын. Өзім Шовдан ауған соғыс ардагері кеңесінің төрағасымын 10 жылдан бері басқарып келе жатырмын. Енді біздің Шовдан айтып кететін болсақ 156 адам аттанған ауған соғысына, соның 10-ы Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған. Оның ішінде айтып отырсақ, Мағама деп Талап Асырұлы деген жігітіміз бар, Сөңкіл Жәшік Болат деген бар, екі рет Қызыл Жұлдыз орденін алған. Сөң үшінші мынау Базыл Байдар деген жігіт болған. Сонан кейін жеті боздағымыз бар, жетеуі де сол Ауғанстаннан боздаққа оралып келді. Сіздің группамен оның жетеуі Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған. Оққа шыққан жігіттер. Оққа шыққан, оларға біз жаңа құрметтеп ауданымыздан жаңа аллея ашып, жетеуіне бюстін қойдық. 18 жігітіміз жауынгерлік ерлігі үшін және 53 медальмен марапатталған. Соның 18-інің біреуі менмін. Аңғарасыздар ба, қымбатты көрермендер. Сөз берген ағаларымыздың барлығы өзінен емес, өзгеден бастайды әңгіменің бәрін. Біздің жігіттер, біздің жауынгерлер деп. Бірақ сіздің де көрген соғыс бар емес пе басыңыздан өткен? Енді мынау операция келетін болса, жәлі айтып кетті. 9-шы май күні біз өңкі қазақ балалар, өзіміз жақындарымыздың бәрі отырдық. Собалардың жартысынан көбісі оралмай қалды. Енді мен ана айтайын деген, 10-шы май күні лақтырды. Дұрыс қой, 3 рота болатын. Біреу тауға біз шығып үлгеріміз керек болатын. Бұл кісілер жаңа ауылмен жүру керек, поселкпен. Жаңа оларды кішілак дейді. Оң жағында 3 рота, бір батальон лақтырды ғой. Сол кезде бір молодой жоғалып кетіп, соның задержкіге біз бұл кісілердің бөлініп қалдық, тартып қалдық. Сол кезде мен де гранатометчик болатын. Бізде вертолетті лақтырып жатқанда мен таудың басында жүріп жүргенді байқап қалдым. Біз таудың жартысына келдік. Сол кезде жаңағы әлі айтып кетті, біз сатшы берген сияқты. Өйткені бір кезде сол таудың жартысына шыққанда атыс басталды, бір кезде дұшмандар полный рост тұрды ғой. Уже дала аспанның бәрі күңгірініп кетті. Мен ойладым, мына тірі шыққан бір 300-ді адам ба, жаңа тауды қоршап тұрды. Қоршап алған. Полны тұрыс патрондармен бәрі тұрды. Аллаһу акбар деп таудан қарай төмен түсті. Бұлардың командир ротасы, мына балалар деген 18-19 жастар балалар ғой. Оған задание бергенбіз, таудың ең төм жоғарымен жүресің деп. А бұлар жоғарымен жүрмеген. Бұлар бір төмен жүрген. Сонда бұларды дұшмандар бұлар жоғарыдан сапарождать деген. Үш күннен кейін неге жіберді? Біз үш күнде демалдық, үш күнде демалдып, сон күн отырсақ, бір шал өтіп жатыр екен. Мен айттым, анаған шалды алып келіңдерші дедім, солдаттарым айтты. Алып келді, алып келсе қолында бір таяғы бар екен. Таяқтың ішінде не бар? Қуыс. Қуыс. Қуысқа не жасырған? Соның ішінде ашсақ, біздің операцияға кім қайда жүретін? Әне, сатқындық деген осы. Иә.
қайда кім жүреді екен деп мен қарасам, мен Қоқымбайдың аяққа барады. Сол отын аяқпен жүреді. Қай рота қай жерде жүргенін бәрі жазылды. Бәрі жазылып тұр. Біздің ішімізде не болды ма? Штабтан не жасаған? Штабтан сатқындық жасаған. Бетөлетін тасады ғой. Генерал Кембе. Содан кейін қарасам, соның ішінде менде фамилиям жүр. Соғыс жүрген қартамыз 56 жылғы қарта. Ойбу. Уже мос болу керек, онда мос. Ол жердегі жаңағы көпірлер жоқ, жер өзгеріп кеткен, жер бедері өзгеріп кеткен. Өзгеріп кетті жоқ. Түкте жоқ. Сонда соғысқа біз дайын емес қой. Ана Москваның команда берген кіріп кеткенбіз ғой. А негізінде соғысатын болса, сол жердің қартасын бәрін дайындау керек заранее. Байғалиға, осындайдың бәрін көре отырып, балаларды, өзіңізді, жігіттерді өлімге айдап отырып, әрине күйесің. Күйесің. Жаңағыдай сатқындықты көргенде, дайындықсыз жас өспірім балаларды осылай өлімге итермелеп жатқан, ашынып жүріп күрескен шығарсыз. Неге десең, бұрғы айтайын, бір күні аэропортқа кеп, тамақ ішіп отырғанбыз. Бір офицер айтады, қазақтың баласы шайнек құйып отса, шай құйып отса, ей чүкші дейді на него. Мен орнынан тұрдым да бірақ ұрдым оны. Мен де қазақ, мен де қазақпын. Сонда ротада мен жаңғыз батальонда жаңғыз қазақ болдым. Менің званиямнан үлкен майор болды ғой, мен сол кезде. Соны ұрып тастадым ғой. Ана офицерлердің көзінше. Намысым сонда не болды? Кеңес одағының батырын осы мінезіңіз үшін де бермей қалған ғой. Иә. Сол, сол. Бір операцияда үш күннен кейін Ершелан деген жерге бардық. Сол жерге біз ана бірінші рота қырылып қалған жерге біз қайта бардық. Сол кезде қайта барғанда батальон емес, уже полк болып бардық, бригада. Бір батальон былай жүру керектін, бір батальон былай жүру керектін. Соң біздің батальонмен келе жатыр. Суға ағып отырған екінші батальон речканың ар жағында жүрді, сол жағында. Мен біздің батальон речканың оң жағында жүріп, соң ерте айттық, анау таудың несіне кеткен. Соны келе жатырмыз, мен төбелескен айтады Косинг деген. Сенің ротаң ГПЗ болып ана жерде жайғас, а біз мына жерде жайғасамыз дейді. Жайғасқан жеріміз жазық жердің. Балаларды алдында кеттім. Оның приказына бағынған жоқсыз. Бағынбай, әзір болса бұл балалар соттай берсін. Қазақтың балаларын алдында тауға кетіп қой. Тауға кетіп, ана речканы етіп отырғанда жартас бардым. Соған аналар шығарып, как раз жаңбыр жауып отырған. Олар бізді көрмей қалды ма? Сонымен анау екінші батальонның как раз сол жартастың түбінде көпір болды. Бір кісілер өтетін. Сонымен аналары өтіп, біздің жаққа қарай нететін. Біздің батальон жаққа қарай. Өтіп бара тұрғанда аналар оқты жауа бастады. Сөйтсе менің астым бүйтіп қарасам, бір 20 метрдей менің астымда дұшмандар отыр бәрі. А біз оның жоғары жағында тұрмыз. Біз білгенде жоқ, біз дұшман бар екен. Үстінен түстіңіз деген тікелей мағынасында. Сонда балалардың айтқаны ғой, командир Запирова рота деп бір 20 минуттың ішінде қырып тастадыңыз. Қырып тастадық. Үстінде тұрмағанда бірінші рота ұқсап, анау екінші батальон қырылып қалатын еді. Тіпті Мәскеуден комиссия келіп, иә, комиссия келді ғой. Мүмкін емес, осыншама душмандарды жайпап тастайтындай. Ол қандай жағдай болды? Бұлардың қолынан келмейтін еді ғой бұл деп. Сонғы түнде Сүлейменовті айттым, әйналардың мылтықтарын жинап әкеліңдер дедім. Сонғын АГС-ке айттым, сен мына жерде тұрасың да, ана бір точканы прицелға алып қой дедім. Аналар уже аруларын мылтықтарын жинап отырғанда, аналар душмандар тағы ата бастады. Сонғын ана АГС-ке айттым, анау-ка выстрел дедім, тарт еткізіп еді. Уже тишина болды. Жоқ қылды. Тоша айтты ғой байғали. Ана яқта жоқ болған, күндіз көріп алғантын. Соған Абай жетеді. Сол шайқаста 150-ден астам душманның көзі жойылған екен. Неге десең, 150-де кітапта жазылған ғой, негізінде 167 кісі болған. Әне, 167 адам. Ертеңінде келсек, мен шақырып жатыр штабқа. Не болды? Вот, тебе приехали, говорит, с министерства обороны, разведуправления. Маған айтты, қалай ұяқты үшін деді. Мен папылану дедім, у вас карты жүр дұрға обстановка деді. Бригадада обстановка картасызғанда, уже білет олар. Кейін тексергенде кісілер білет, қай жерді. Сен ұяқты қайда жүрсің дейді. Мен солай папылану дедім. А негізінде менің балаларды алып,
Мүлде басқа жаққа кеттіңіз. Соттасы, соттасын тауғаның үстіне шығып алдым. Алты генерал келдім ғой, сонда айтты ғой, әкесін ол қазақ маған айтты. Мы умеем воевать, деді, ано қазақ доказал, деді. А орыстарын ішінде жүріп, қалай неттім, көтерілдім. Сол кезде сол маған геройды представитігі соның операцияда. Аға, біздің сізге даярлаған тосын сыйымыз бар. Бүгінгі дара жолда сіздің хабарыңызда, отан қорғаушылар күніне арналып отырған хабарда, біз сіздің омырауыңызға марапат таққымыз келеді осы жерде. Біздің шақырған арнайы қонағымыз тағы. Армыстар, құрметті қауым, көрермендер, Бақтай ағамыздың көрсеткен ерліктері үшін осы жастарға қазақстандық патриоттық сезімде, әскери патриоттық сезімде тәрбиелеп істеп жатқан жұмыстар үшін осы біз кішкентай бір орденіміз бар, соны марапаттап, намыс төс белгісін ағамыздың омырауына ілуге рұқсат етіңіздер. Отан үшін қызмет етемін. Рахмет аға. Аға, отан қорғаушылар күні, жалпы мен сіз сияқты батырларға құрметті бір күн ғана көрсету емес. Жыл бойы көрсетсе де көп емес дер едім. Иә. Өйткені сіз соғыс көрдіңіз, сіз қан кешіп келдіңіз, сіз мынандай азаматтарды, ол кезде 19 жасар балаларды аналарына аман есен жеткізіп бердіңіз. Біз қара операциясы жайлы әлі айтамыз. 97 адамның 90 адамы аман оралған деген бұл нағыз ерлік қой. Осы ерлікті жырлаған ақындарымыздың бірі бүгін ортамызда отыр. Маралтай ақынға сөз бергім келеді. Мына бүгінгі құрмет сол Байғали ағамызға, Байғали ағамыз сияқты қазақтың қаншама аталмай жатқан, еліме жатқан қаһарман ұлдарына арналған деп ойлаймын. Әрине. Байғали ағамыздың атын естімей тұрып, біз Коха дейді атты естідік. Коха, Коха осындай, Коха мындай. Бізге соғысқа бармасақ та өмірдің майдан соғысының арасында жүрдік қой. Мына Бақытбек Смағұл дейді қазақтың қаһарман батыр ұлы бар. Сол енді сол жігітті аузынан қайта қайта естиміз. Коха ондай еді, Коха мындай еді, мына кезде былай қылатын еді, былай. Коха дейді кім болды десе, ол Байғали дейді. Ол Байғали дегенге осы мінекей Қоқымбаев ағамыз. Аға, сізге мың құрмет, аман болыңыз, сау болыңыз. Мен жүр оқиын деп тұрмын. Бұл жүр Балкен арналады, Бауыржан момышұлына, қазақтың қаһарман ұлына, батыр ұлына арналады. Тірісінде аты аңызға айналған, сұңқар еді ол бармау көп шайналған, көкке сініп ғайып болды қапыда, бауын үзіп балағына байланған, балақ бауы соқырлығы қоғамның, алдын кесіп орлар қазды оған мын, батырлықтың белгісі боп ол қалды, бұлар қалды мәнлік бай обалдың. Содан бері Кенсай жаққа қарайлап, бір мұңдылау ән салады бараймақ, бір ұлы жыр жазуға мен тиіспін, көп тоқшар жатқан кезде сарайсап. Бұйырмаған бір бас вана басына, албыртем ғой жаны ғашық жасынға, жиі бардым жиі қаңғып жүрген кез Кенсайдағы Баукендердің қасына. Ерлік жайлы ездер жазып өлеңді, шымырлаттау төбемді, барған сайын қонған сайын Кенсайға бір ауырмын кенселтетін денемді. Еске түсіп қайдағы мен жайдағы, аянын берсе алашымның айбары, жуалының жусандары дүрр-түр көк төбеден салют атса майдағы. Жанши, жанши жүрегімді шылаймын, көк бүрідей көкке қарайлаймын, біздің дауыс құлағына жетер ме қалғып кеткен қайсарлы құлайдың. Сирек бізде бағашылған рақтар, бәрінде бір себеп бар, сұрақ бар, соңқарлығы сорыл болды деп басына күбірлейді кремльдік куранттар. Мен күрсінім, ішімде өлген сырым көп, Баукен болса идиот дермет күрілдеп, алтын жұлдыз тағып жатса табытқа Сталиннің саусақтары дірілдеп, сыймайтұғын қалып түгіл табытқа, орден тағу ойсыздық қой алыпқа, кенет Баукен атып тұрып орнынан, дат дейтіндей азып
тозған қалыққа дат дейтіндей көңіл қойы алай боп құсқаны тіл тіліп түсер былай кет бабам жатқан балам жатар мекенді талап жатқан сендер деме құдай жоқ бүтін елді бүлдіретін бүрсіздер тілін жұтқан тілсіздер мен сендерден қорқам жаман он нәлет мінезі жоқ мінсіздер дейтін сынды баукең кейде түнеріп тілін жұтқан мәңгүрттерге түрелік мен отырам кеңсай жақта таната тамағыма алапат кек тіреліп арманыңа шуақ құйса іңкәр күн уақыт көшер тұяғында тұлпардың халін ұқсан қобыз тартып кетесің бақытынан сор биік сұңқардың қайықсыңды ескегі жоқ өзенде өз өлімде өгейлікті сеземде кейде менде құс боп кеткім келеді бақалардың бағы жанған кезінде. Ауғанстанда жүрген кезде біздің офицерлеріміз негізінен мына погон тағу, басында кокарда тағу деген ондай нәрселердің бәрін алдырып тастады. Өйткені полевая форма дейді. Мына погондардың бәрі зеленый, солдат үстінде зеленый, мына жасыл, офицерлердің үстінде жасыл болатын. Сосын мынау связь істегендердің, связь жүретіндердің бәрі осы офицерлердің қасында болады. Өйткені бірінші хабардың бәрін бірінші офицер есту керек, командир есту керек. Сол үшін де связист өзінің антеннасын бүйтіп қайырып тығып қояды. Мен де связист болдым өзім. Анау 1.5 метр келетін антеннасы бар, бүйтіп шошаңдап жүреді жүгірген кезде жаңа таудың басында жүрген. Сол жаңа басында білмей, кейіннен антеннаны бүйтіп қайырып, бүйтіп тығып қоятын болдық. Өйткені қай жерде связист, сол жерде командир. А душмандар сол связистің қасынан командир іздейді. Сосын жаңа кокардасына қарайды, формасына қарайды. Бірінші связист пен командирді алып тастаса, бүкіл ненің қалған әскерлер Башсыз қалады. Сол үшін де сондай жерді аңдып отырады. Мына жаңағы біздің Байғали ағамыздың айтып отқаны, мені көрдіңіз бе? Ешкімге білдірмейді, офицер екенін көрсетпей отыр бұл жерде өзінің. Я болмасаға бақшадағы қарбыздарды жегізбейді екен. Енді ол жерде олап кетеді. Олап кетеді. Мына дайын тұрған ас қой. Дайын тұрған жаңағы аш келе жатқан сарбаздар, солдаттар аш келе жатыр. Күн ыстық. Жанып тұр. Тем более мына Жалалабад деген жақ өте ыстық, қыс болмайды. Ол жақта мандарин, апельсиндер өсіп тұрады, маймындар жүгіріп жүреді, сондай жерде сұлу жерде. Біздің жақ суықтау болды. Міне. Сол жерде өте ыстықтың көлемінен бұл кісілер өте қатты шөлдейтін. Шөл болғаннан кейін су дыраулап кетеді, құдықтарды да кериз дейді. Құдық дегенді кериз дейді ол жақта. Сол құдықтарға дейін осалып кетеді. Міне сол жерлерде осы кісілердің тапқырлығы болмаса, солдаттар қырылып кетуі мүмкін. Міне көрдіңіздер ме? Ұрыстың алдында мына азық түлік көп па, оқ көп па деп жігіттердің қапшығын тінтеді екесіз. Тіпті оқтың орнына тамақты көбірек салып апсың ғой деп кейде тіпті балаларды желкелеп апарып әлгі азық түлігін тастатып оғын көбірек алдырып операцияға шығады екесіз. Сол рас па? Ол арасында рас. Неге десең өздерінің принциптерінде болғаннан кейін оның орнына қайтып, олар союзға қайтты, оның орнына жастар келді. Соны жастар келгенде, бұлар жастарды, союз кезінде, мына біздің солдаттарды бір-бірін ұрып, бір-бірін нетеді, ұрғыштайды. А бұлар наоборот, соғысып жүргенде, ең жақсы жерді соларға береді солдаттарға, жас солдаттарға. Неге десең олар, ертең құлап қалса, қалып қалса, соларды алып шығу керек. Сол себептен келген бетте олар анау банкын қойып қояды да былай атыңдар деп үйретеді. Соңы бір кезде операцияға шығайын деп жатсам, сарасуларда тексермейтін сұм несін. Бұлардың оқтары екі күн, үш күн атса да таусылмайды. Ана жас солдаттар, сол кезде мен кішкене бір 10 шақты кісім келді ғой. 10 шақты келгенде солардың өсімшектерін қарадым. Сөйтсем тамақ сау болды. Ей, сен мынау кім қалады? Мен айтам, саған тамақ керек пе, оқ керек пе? Өлгің келіп тұр ма? Деп айтам. Анау бұрынғы сұлу сүйтінгендердің тамақтарының бәрін наоборот бұларға итерем, тамақ алдыңдар деп. Неге десең, тауға шыққанда горный лихорадка болезнь болады. Содан кейін тамақ 3 күн 4 күн келмейді. 3 күн 4 күн келмейді. Сонда бұларға айтамын, сендер тамақ алыңдар деймін. Есіңде жүрмей қаласыңдар ертең. Қормен бару керек қой, иә, азық түлікті. Аналар наоборот алып алған. Мен тағы мынандай оқиғаны есіңізге түсіріп кеткім келеді, аға. Тағы да бір осы хара операциясының басында ғой деймін.
сарбаздарыңызға операцияға кім барады? Өте қауіпті операция деп өзіңіз қолқа салған екенсіз. Мен ешкімді жетелемеймін, ешкімге бұйрық бермеймін. Баратындар алға бір қадам жылжыңыздар. Мыналар қол көтеріп, өзі бәрі, бәрі бірдей барғысы бар. Неге сен олардың бәріне мен бірдеймін ғой. Сонда Нұрадин отдельно шықты, Сүлейменов шықты, Бақыт біз барайық деп. Сонымен өзім қарап тұрмын анау. Мыналар соғыс жүргенде бәрі баланы білесің ғой. Қайсы шамасын білесің, әрқайсы шамасын білесің, қайтты неге сеніңіз олар деген бесімшек түрі бар, кімнің күші бар, кім қалып қалады, соларды таңдап аласың. Сонда осыларды да өзі қол өтіріп өздері де біледі, кімнің слабыйларын жібергісі келмейді, өздері қосқасын деп біз барамыз, біз барамыз деп өзі қол өтіріп алып кетеді. Сонымен мынау Нұрадин постоянно пулеметмен 12 килограмм пулеметмен постоянно жүгіріп жүреді. Сонда механик водитель болды кейін, опыт не болғаннан кейін. Сүлейменов Али тоже постоянно бір алдында жүрді, постоянно алдында жүрді. Бақытта келгеннен кейін о да алдында жүрді. Сонда Бақытқа айтатын, ей сен де өзі бұзақы болатын. Сөйтіп қарап тұрсам бір блокноты бар екен, жазып жүр, жазып жүр. Ей сен не жазып жүрсің? Соғыстың жүргеннің ішінде өлең жазып жүр соғыста. Мен де сендермен барам деп осыларды алып кеттім сонда. Не офицердің қандай болу керек екенін осыдан ақ түсіне беріңіздер. Қадірлі ағайын, соғыстың қанды көріністері көз алдымыздан өтті. Батырдың қан кешкен осынау майдандағы өмірін айттық. Ал енді тылдағы қорғаны болған Жібек апай ортамызда отыр. Қош келіпсіз Жібек апай. Сіз осындай өмірге даяр болдыңыз ба әу баста? Жоқ болған, жоқ болған. Менің үлкен апам тұрмысқа шығып, осы Алматыға келді, сосын бізді алып келді, мені осы апаларымызды алып келді осында. Сосын институтқа түстім мен өзім. Байғалиды сосын кездестік біз Байғали екеуміз. Бірақ мен ойлағам жоқпын, что мен военныйға тұрмысқа шығам деп. Жібек апай, 79-шы жылы Байғали ағамыз айтып кетті ғой. Үйге келдім де қоштастым, ученеге кетіп бара жатқан сияқты деп. Сіз Ауғанстанға кетіп бара жатқан, осындай майдан даласына кетіп бара жатқан түсіндіңіз ба? Жоқ, оны білгеміз жоқ. Біз енді Байғали жоқ, енді мен айтам, Байғали осы полктан еткенде, в общем, үйде болмайды Байғали, жоқ үйде. 3 айға, 4 айға, 2 айға, 6 айға, 7 айға Байғали кетеді. Сосын енді қазір сіз қалай өмір сүрдіңіз? Солай бәріміз бірге енді балалар не істеді әкесіз? Балам бар. Е, жоқ, жұмыс жатадым. Бәрі солай болды. Жұмыс жатадым. Тұңғыш қызым болды менің. Соны асырап жұмысқа кетеміз сағат 5-те тартен тұрып. Екі қызымыз бар, бұл ұлымыз бар. Орындарыңыздан тұрып қойсаңыз. Қош келіпсіздер. Менің естуімше қандай әдемі қыздарыңыз. Естуімше қыздарыңыз тіпті балаларыңыз сіз келгенде жатырқайды екен әкесін танымай. Е, іші қалай жатырқайды? Сондай болды ма? Болды, болды. Үйге келеді Байғали, қызым жылайды. Қолын алса, қызым жылайды. Бір күні ең бір сөйлі лейтенант болып жүргенде, Кекарыс келгенде, маған сен коммунистсің деп Селинаға жіберді. Партизандармен. 7 ай болып келдім. Ол кезде кетіп жатқанда қызым 5 айлықтың. Сонан кейін үй көріп келсем бір бала жүр екен. 7 ай болған жоқпын үйде. Бір бала жүр екен, е, мынау әпкесі жарты жыл бұрын неткен, е, соның баласы ғой деп кіріп келе тұрмын ғой. Бір кезде артымен кетіп бара екен, бүйтіп қарасам менің қызым екен ғой деп түрінен таныдым. Сонан кейін 6 ай үш айға кетіп қаласың ғой, аламын ғой, постоянно жылайды, жатырқайды. Үйреніп келеді. Тағы анау ішіне кетесің. Әке шешесіне барамыз ғой енді, барғысы келеді. Сонда автобусқа отырғанда Байғали бүйтіп алады ғой қызын. Ол жылайды, сосын бәрі бүйтіп барады, үй аламын сосын мен. Осы жерде әпкесі отыр дейді.
Жібек апайымыздың. Бір күні Жан айтады, осылай Байғали учебкаға кетеді ғой талай жерге. Бәріміз жиналып, со кімді Байғалиді аэропортта, онда папасы да бар, мамасы да бар. Шарып саласыздар. Да. Қадиша да бар, үлкен ағасы да бар, талай дұрысқандар шарып саламыз енді. Ой, осылай неге шетелге кетіп баратыр деп. Сөйтсек, оказывается, ол Афганға кетіп баратыр екен. Афганның соғысына кетіп бар. Біз оны білмейміз. Бір мезгілде жаны үйіне барсақ жылап отыр. Немене, оказывается, Байғали в Афгане воюет, он на войне. Ол кезде в это мирное время, что на войне это шок. Біз бәріміз туысқанда сонда не болдықта жылап, қалай енді. Енді Құдайдан тіледік, аман есен келсін, ортамызда болсын деп. Менің шешем осындай, знаете, көріпкелік қасиеті бар. Шешем жаңа айтты, бер қарай кеш, шай ішіп отырмыз, бер қарай кеш, мен бір жақсы сезімде отырмын деді. Бар екен, тірі екен деп іші деді, жаңа сен жылама деді. Но бірақ деді, дәл қазір оң аяғын көтеріп, сенің босағаңа кеп тұр деді. Представляете? Сосын біз айттық, межісі болпас, межісі бірінгі не айтып отыр? Соны Афганистанна қалай босаға келеді? Кішкене десін бізге хабар келді. Действительно Байғали келіпті. Действительно бір жұмаға отпускқа келіпті. 79 жылы кетіп қалды ғой енді. Бізде білген жоқ, біз оны ученияға деді, ученияға сол жүрдік қой, артынан барып қана болдық Ауғанға кеткенін. Май айында жанан туған күні. Папамыз, мен келдік туған күні поздравить етуге. Сол мен бір ваза алып келдім да, поздравить етіп. Осы ваза сынса сынсын, бірақ Байғалиміз сынбас, аман есен келсін деп сөйдеп айтып едім. Ана папам отырып тыжылады. Өзі бір комнатқана үй ғой, дапшы жетеді, бір төсекке теріс қарап алып. Енді білдірмейміз де, бірақ иығынан көріп атырмыз да, селкілдеп жылап жатқан. Сонан енді өзім қазір ойыма түсіп отыр да, сол тілегі шығар, сол жылап отырып Алладан сұраған шығар, аман есен келсе екен деп енді. Сол Байғалиміз аман есен келді. Сіз Жібек апай кімнен естідіңіз Ауғанстанда жүргенін? Қайдан білдіңіз? А, Байғали айтқан жоқ. Я түсініп отырмын. А біз әйелдер анда ішінде жүрген. Байғали Афганистанда уже соғыс басталды деп. Сонда қатты жыладық. Әскери қалашықтағы әйелдер ғой баяғы. Иә, бәрі әйелдер. Біз болмасақ жаңалықты қайдан білесіздер сіздер? Тағы дастарқандас болдық. Жаңа Бішкектен бір военный врач па, сол жігіт болды. Сонда енді ойна күлкі қып ойнап айтып жатыр да, мына Байғали қазір соғып алайық деді да. Ай сонда бізге әбден түсіп өтіп еді бізді. Мұқтап та, ұрып та сөйтіп еді. Сон артынан айтады да, сол ұрғанның, сол мұқтаған сол арқасында біз қазір тірі қалып өмір сүріп отырмыз деп сөйледі. Мен айтайын деп. Рахмет. Біз 66 бригада болғанбыз. Бұл бригада осы Алматыдан шақырылған. Сол 10 жыл соғысса, бірақ бригада Ленин кеңес үкіметінің ең жоғары марапат Ленин ордені алған. Ол Ленин орденді осы қара операциясына берілген. Қара операциясына жаңағы 300 дұшманды құртқан үшін берген. Осы Ленин орденін алуға біздің Коканы мысалы 160 адамды құртқан осы еңбегі бар. Бірақ бригада Ауғанстанда Ленин орденімен баттары, ол біздің бригада. Бүгін әттең Бақытбек аға келе алмады, бірақ студияға кіргенімше маған телефон соғып, біздің Кока қалай болып жатыр, біздің Кокаға арналған хабар қалай болады деп мазасызданып жатыр. Бақытбек ағамыз бүгін студияға келе алмаса да, біз ол кісінің сөзін таспаға жазып алдық, экраннан тыңдайық, кәнекей көрейік. Кезінде Пакистанның шекарасында Речеван деген жерде қоршауда қалған Ерниязовтың ротасын және 2-ші батальон болған. Сол қысылтаяң шақтарда аяқ астынан осы Көкімбайдың ротасы келіп, соларды ешқандай шығынсыз құтқарып алды. Сол жерде ерлігі, мысалға, ешқандай шығынсыз Ерниязовтың да ротасынан шығын келтірмей, өзінен де ешқандай шығын келтірмей, 167 қарсыласының көзін жойды. Ол туралы мысалға сол жерге келген подполковник Корсик, сол кездегі саяси бөлімнің бригадының басшысы, батыр атағына лайықты екенін айтқан. Енді былай ойлап қарасақ, оның парасаттылығын, ерлігін лейтенант сол жерде болған Котов та айтады. Көптеген азаматтардан мысалға ерекше ерлігін айтады. Солдаттарының барлығы куәлері бар. Мысалға бірінші ротаның командирі болған Қырылған Заколодяжный Сергей Петровичтің Қазправдаға жазған мақаласы бар. Сонда да мысалға өзінің қиын қыстау шақтарда Қоқымбайдың смертниктер ротасы дейді. Өлермендер ротасы. Солар келіп құтқарған Қазправдада айтып кетті. Речеван қанды қырғыннан кейін бейбіт өмірге келгенде де талай генералдардың Қоқымбайдың алдына келіп, мен маған өмір сыйладыңыз деп қызыл жолағымен келіп алдына әскери немен чес беріп тұрған талай көрдік. Бұл да азаматтығының белгісі. Біз сіздің өміріңізді зерттеген кезде білгеніміз, мына
Бақытбек Смағұловтың жасап жүрген бір игілікті ісінің бірі, бейбіт өмірде Байғали ағамыздай кісі жұмыссыз қалмасын, бұл кісіге қызмет беру керек деп тіпті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың құлағына да жеткен екен бұл хабар. Ол кісі сізге қызмет ұсыныпты. Жолдасым айттым, Астанаға бізге жұмысқа орын бар, шақырып отыр деп. Сонымен осы жерде орныққаннан кейін бала шағым оқып отырғаннан кейін немерелерім етіп отырған осыларды тастап кетемедім. Айтады ғой, отан деген бірінші отбасынан басталады дейді ғой. От болса, отбасы аман есен болса, отан да аман есен болады деп. Сол отбасымды деп сыртта жүрдім ғой. Көбінесе сыртта жүрдім. Енді отбасымды ұстайын деп осылардың несін қалдым. Отан қорғаушылар күніне арналған бүгінгі хабарымыз, білмеймін, біз ол соғысты көрген жоқпыз. Аталарымыздың өткен соғысын көрген жоқпыз. Құдай көрсетпесін, Құдай ол қасіреттің бетін аулақ қылсын. Бірақ бүгінгі сіздің бастан өткеріп жатқан тіршілігіңіз, өміріңіз, мына өзіңіздің сарбаздарыңызды аман алып қалып, осындай бүгінгі бейбіт өмірді көруге нәсіп еткеннің өзі, сол қанды күндердің, көз жастың өтеуі деп білем. Және сіз біз бүгінгі хабарымызды өзіңіз әдемі түйіндеп отырсыз. Отан отбасынан басталады. Балаларыңызға, сарбаздарыңызға қандай адал болсаңыз, жарыңызға да, балаларыңызға да сондай адалсыз. Мұның бәрі менің ойымша адамның есімінен де шығады. Бәріне байсыз. Өміріңіз оттан да, махаббаттан да, адалдықтан да тұратын өмір, айтуға тұрарлық өмір. Бай Ғали, бәріне де байсыз, досқа байсыз, туысқа байсыз, осындай адалдыққа бай. Сол өмірге кенеліп, шаттанып жүруіңізді тілеймін мен сіздің, шын жүрегіммен. Енді ол соғысты мына отырған жас балалар көрмесін, аналарымыз жыламасын. Ал ұлдарымыз туылатын болса, олардың қасында біздің Кока дейтін көкелері болсын. Ер азаматтың тәрбиесін, әкенің тәрбиесін ана бере алмайды, әйел адам бере алмайды. Сіздей көкелер, сіздей кокалар ғана бере алады. Аман жүріңіз аға. Мына гүлді Жібек апайымызға тапсырыңыз. Біздің атымыздан. Сонау Ресейден келіп тапқан төлегені Байғали ағамыз болды ғой, Жібек апайымыздың. Көп жасаңыз аға. Аман болыңыз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Байғали аға, әскери адамды өсіретін не, өшіретін не? Өмір ғой, бәріміз шығады. Өшіретін атағы кеткеннен кейін өшіреді. Өліммен талай бетпе-бет келдіңіз. Сонда нені ойладыңыз? Соғысып жүргенде өзімді ойламайтын, маған оқ тиет деп. Ертең кімді арқалап жүреміз? Кім дедім? Бүгін кімге оқ тиеді екен деп соны ойладым. Ал өзімде как будто бронированный оқ өтпейтін кісі ұқсап жүрдім. Жараландыңыз ба? Жараланған жоқпын. Бірде бір оқ дарымады? Бірде оқ дарымады. Күйзеліске түскен сәттерде неден үміт күттіңіз? Партманеде баланың суреті болды. Осы баланы барып сүйсем деп сол армандап жүрдім. Сіз үшін бақытты сәттер неден тұрады? Мен анасы Жанатай деген солдатым болды. Соның үйіне барғанда 90-ға келген кісі мен дізіне тұрып маған сәл рахметін айтты. Сол деген өмір деген өзің отан үшін нетіп жүргенде өмір деген саған рахметін айтып жүрген. Жаманшылық ойламай, сол рахметін айтып, рыза болғанды жақсы көремін сол кісіге. Аға, әлі де нені армандайсыз? Ұлым үйленіп, соның өз немеремді баққым келеді. Арманыңызға жеттіңіз аға. Мен айтып олама. Иә. Менің қазір осының бәрін, мына жолдастарым келіп, менің солдаттарым келіп, осының бәрін мына аудиторияны жинап отырған Бақыт Смағұловқа. Ол кітапқа жатып, дүниеге келіп, осының бәрін жарыққа шығарған Бақыт Смағұловқа рахмет көп айтқым келеді. Неге десеңіз, оны мен тек солдатым емес, ол ер жігіті, елі, ақыны. Соғыста жүргенде
сол блокнотқа жазып өлең дейтін. Сонда ойлайтын, осы бала аман есен жетіп Қазақстанның бір жазушысы болып, бір ақыны болсын деп армандайтын оны ішінде айтқанда. Рахмет аға. Бұл Ауған соғысының ардагері, Қызыл Жұлдыз орденінің иегері, отставкадағы полковник, мың баланы жаудан құтқарған жауынгер азаматы Қазақ даласының. Байғали Қоқымбай ағамыздың дара жолы болатын. Әркімнің өмірде өз жолы бар, ал оны дара ету өз қолдарыңызда. Бүгінше осы, аман сау болыңыздар.